Бүгін балам ер жетті, Аймауытов мектебінің түлегі. Үлкен кіші ауылдаспен бөліспекші, қуанышты тойымен Садықовтар әулеті. Нұрсұлтанның жолына ақ тілек, басына қонар бақ тілек, үлкендерден алмақшы бата менен ақ тілек. Құрметті ат сүйер қауым, барша ат бегі қауымы, сіздерді 10 маусым күні сағат 8:00-де өтетін 100 шақырымдық бәйгеге қатысуға шақырамыз. Бәйгенің бас жүлде қоры 700 мың теңге. Сағат 11:00-де қошқар көтеру сайысы болады. Жүлде қоры қошқар. Балуанға түседі әділ кісі, кім бар екен білегінде мықты күші. Келіп қатысып көріңіздер, кешімізде түйе балуан өтпекші. Жарыс 10 маусым күні сағат 15:00-де өтеді. Сағат 14:00-ден 15:00 аралығында балуандардың салмағын өлшеп, тіркелу жүргізіледі. Бас жүлдеге бір тай және 100 мың теңге.